И барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұртілек, және біздің жаңа видеомызға қош келдіңдер. Бүгінгі видеода, достар, біздің открытие сундуков қылатын боламыз, достар. Қараңыздар, біздің прошлый сезонға кіреміз және прошлый сезонда, достар, бізде мына Лето с монстрымда бізде 30 мына большой ящик бар, достар. Біз осы большой ящиктің барлығын ашатын боламыз, достар. Бұл видеода бізде осы аккаунтта бізде үш лего және Колет және Лу деген новый персонаж жоқ, достар. Лу деген қазір ол легендарный шансы. Және, достар, мен сендерге шансы да бірден көрсете салайын. Так вот, мега ящикке кіреміз және бізде легендаркаға 955, ал мификқа 2612, достар. Және кейбіреулерінің пассивка, гаджет, солар керек. Мифический только бізде мына Колет, қазір ол деген шансы мифический болып тұр, достар. Ал, достар, енді біздің видеомызды бастаймыз, кеттік. Ал так, достар, уже біздің видеомызды бастаймыз. Короче, бізде мына пассивка деген мына Леонға бір екінші гаджет керек, достар. Міне, пассивка, кешіріңдер, міне, осы мына екінші пассивка керек және Спраут, Спайкқа және Пенни, потом Динамайк, достар. Міне, Динамайкқа да екі пассивка керек, достар, басқаларына пока что керек емес. Так, біздің, короче, мына прошлый сезонға кіреміз және біздің мына жерде открытие сундуковта бастай береміз. Ал, достар, уже біздің мына жерде большой ящик тұр, достар. Давайте осы большой ящикті ашпай тұрып, бірден каналға тіркеліп кетейікші, достар. Давайте 300 подписчикке жеткізе салсақ. Біздің каналымызда қазір 250 подписчик, достар. И және біз мынаны ашамыз. Бізде енді бірден, әрине, ешкім түспеді. Бізде уже 29 сундук қана қалды. Так, бізде осы 30 большой ящиктің ішінде бізге хотя бы бір персонаж түссе екен, достар. Хотя бы Колет па, солар түссе екен, достар, өте жақсы болатын еді, достар. Бізде 80 монета және бізде ешкім түспеді, достар. Және, достар, мен деген осы видео, каналда видео шықпалы өте көп болып кетті, достар. Сондықтан сендерден үлкен кешірім сұраймын, достар. Енді видео деген көп шығатын болады, достар. Так, мына жерде 90 монета. Ё-моё, достар, тым ешкім түспей жатыр ғой, достар. Уже жетінші мына сундук ашылды, бұдан да ешкім түспеді. Жеті, 90 бір нәрсе монета түсті және бізде мынадан 71. Аха, ё-моё, 71-ден де түспеді. Хотя бы Колет түссе екен, хотя бы Колет, достар. Енді легендаркалар түсуі енді мүмкін емес шығар, достар. Енді бұл деген пока что білмеймін. Уже мен деген 10 сундукты ашып тастадым. Ё-моё, достар, пока что ешкім түспей жатыр. Енді мен деген мына жерде біреуді прокачать етіп тастай берейін, достар. Так, мына жерде мына Вольт бар екен, Мортис бар екен. Давайте Мортисті прокачать етейікші, оны да мына тоғызыншы уровеньге дейін көтеруіміз керек, достар. Так, енді біз мына открытие сундуковты жалғастыра берейік. Уже біз 10 сундук аштық, енді бұдан ешкім түспеді. О, достар, қараңыздар, бізде уже мына жерде свет етіп тұр, достар. Бұл кім екен, достар? Бізде мана ғана 29 монета түсті. Енді бұл деген кім болуы мүмкін, достар? Бұл пассивка, гаджет немесе бір персонаж. Және бізге, ё-моё, достар, қараңыздар, бізге болған екінші гаджет түсті, достар. Енді бұл деген только гаджет. Енді бізге бір персонаж түссе ма екен, достар? Давайте комментарий жазып кетіңіздер. Бізде уже 18 сундук қана қалды, достар, 18. Енді бізде әлі де сундуктар бар, осылардан біреу түсіп қалуы мүмкін, достар. Так, уже 16 сундук қалды, 45. Ё-моё, неге түспей жатыр, достар? Неге каналға тіркелмей жатырмыз, достар? Давайте барлығымыз каналға тіркелеміз, лайктарымызды басамыз және бізде мына сундукты ашамыз. 61 монета. Ё-моё, ешкім түспеді, достар. Так, мен деген қазір мына шансы қарап жіберейін, достар. Шанс бізде легендаркаға, достар, 1200 болған екен. Ё-моё, шанс енді өте нормально, өте күшті, достар. Және, достар, бізде мына жерде бір мега ящик бар, достар. Осыны видеоның соңында осыны сатып алатын боламыз, достар. Сондықтан менімен бірге болыңдар. Так, уже мына жерде кәдімгі большой ящик. Ё-моё, достар, неге свет етпей тұр, достар? Давайте каналға тіркелейік. Так, мен деген кішкене тезірек аша берейін ба, достар? Так, 84 монета, понятно уже, достар. 65, екі ақ предмет, өте керемет. 59. Ё-моё, достар, бізге только бір ақ гаджет түсті, басқа ешкім түспейді, ешкім түспей жатыр ғой, короче. Так, бізде легендаркалар түссе, өте жақсы болатын еді, достар. Так, бізде тағы екі предмет түсті. Давайте бір, екі, үш басамыз және бізге 50. Ё-моё, достар, давайте каналға тіркеліп отырайықшы, достар. Давайте, сендердің қолдарынан келеді. Так, достар, уже біздің мына видеомызды жалғастыра береміз. Мана мен пауза қойып қалдым. Так, уже бізде мына жерде жеті сундук қалды, достар, жеті большой ящик. Давайте осы жерден бізге хотя бы бір Колет түссе екен, достар. Колет түссе, өте күшті болатын еді. Және бізге 51. Ё-моё, 51-ден де ешкім түспей жатыр, достар. Ё-моё, давайте каналға тіркелейік. Бұл сундуктар, достар, бізде бұрыннан қалған сундуктар, достар. Міне, Лето с монстрымнан екінші сезонда қалған. Енді мен деген осы сундуктарды қазір ашып тастап. Достар, қараңыздар, бізде свет етіп тұр. Ё-моё, мына 8 битқа бізде екінші гаджет шыққан, достар. Бұны да скрин жасап алайық. Бұл да өте керемет мына гаджет десек болады. Бірақ бізге неге бір персонаждар түспей жатыр? Хотя бы пассивка түсті екен, достар. Хотя бы пассивка немесе бір персонаж түссе, өте жақсы болатын еді, достар. Так, мендегі мына екі большой ящикте бар емес, мен көзімді жұмып аша салайыншы, достар. Давайте, қызық болу үшін. Так, міне, бастым. Вот, міне, бастым. Енді мендегі неше предмет, неше монета түскенін білмеймін. Былай баса салайын. Так, білмеймін кім түскенін, достар. Мен деген шынымен қарап тұрған жоқпын. Так, міне, ашып тастадым. Енді мен деген қарай, ё-моё, достар, мына жерден де ешкім түспеген, достар. Ё-моё, екі әлі предмет болып тұр. Біреуі жаңағы болға және восьмой битқа түскен, достар. Так, енді мен деген мына жерден давайте мына вольтты прокачать етіп тастайыншы, достар, 12-ші уровеньге. Так, вольт қайда? Так, вольт қайда? Вольт, а, вот, міне, осыны енді мен деген тоғызыншы уровеньге көтердім. Енді бізге бұған да пассивка керек, достар. Так, магазинге кіреміз. Және, достар, мына жерде мега ящик. Осыны мана мен сіздерге айтып кеткен болатынмын, осы осыны сатып аламын деген болатынмын. И және мынаны басамын 1500 мына стар поинтқа. Так, уже бізге мына жерде уже ашылды, достар. Давайте, неше предмет түседі екен, достар? Хотя бы бес емес, алты предмет түссе екен, пассивка болса да, жақсы болатын еді, достар. Ё-моё, достар, бізге бес предмет түссе. Ё-моё, ешкім түспеді, достар, ешкім түспеді, достар. Шансты бізде әлі 1055 болып тұр бізде легендаркаға. Енді бізде енді бізге только мына шансымыз енді осы Колетқа ғана жететін сияқты, достар. Осы Колет түсуі мүмкін алдағы уақытта. Басқа мына легендаркалар енді кем барып түсуі мүмкін, достар. Так, достар, короче, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Мен де ойлағанмын, осы пассивкалар түседі деген ойда болған едім, бірақ ешкім түспеді, достар. Так, достар, короче, бізде осындай болып шықты. Егер видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, каналға тіркеліп кетейік. Ал біз видеомызды аяқтаймыз. Давайте.